Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасының кезекті саны. Соңғы жылдары еліміз әлемдік спорт додаларында қанжығамызға олжа салып жүрген белгілі. Ал олардың халыққа насихатталуы қандай деңгейде? Бүгінгі көтерер тақырыбымыз спорт журналистикасы саласында болмақ. Студиямыздың қонағы белгілі журналист Амангелді Сейітхан. Қош келдіңіз аға. Осы спорт журналистикасы біздің қазақ жерінде соңғы жылдары енді өріс алып келе жатыр десек болады. Сіз қалай бағалар едіңіз? Біз танығалы спорт журналистикасының басында Сейдахмет Бердіқұл, ол кісінің шәкірті менің ұстазым Несаға Несіп Жүнісбаев. Енді сол кісіден тәлім алғаннан кейін кейде мен бір мақала жазғым келеді де, атын теріс оқу деп қойғым келеді. Әрине, спорт журналистикасы сөз жоқ дамыды, әсіресе соңғы 10 жылдың көлемінде керемет өсіп келе жатыр сан жағынан. Қазірдің өзінде не көп сайт көп, не көп жазғысы келетіндер көп, спорт тақырыбын жақсы көретіндер көп, оған сөз жоқ. Бұл дұрыс құбылыс, дұрыс үрдіс, тек қана қуануға, қол соғуға тұрады. Жаңа теріс оқу дейтін болсақ, өз заманымда айтайын, бізде мынадай нәрседе мысалы үшін жарысқа барамыз. Иә. Жарысқа барамыз. Жарысқа барғаннан кейін чемпион болған жігітті суреттеу, не болмаса ол туралы ода айту мақсат тұрмайды. Соған барған қазақ жігіті бар ма, қазақтың қызы бар ма, ол қалай өнер көрсетті, оның нәтижесі қандай болды, осы тұрғыда біз. Ізденетінбіз, солар туралы ақпар таратуға тырысатынбіз. Теріс оқу деп отқаным сол. Өйткені біз бірінші қазақты жақсы көріп өстік. Бірінші қазақтың мәселесін шешу шешкенде насихаты ғой айтып отқанымыз. Сол біздің 32 журналған спортшымыз, ол қашаннан бастап жарысып жатыр. Қандай нәтижеге қол жеткізіп жатыр. Бір соған деген жолы қалай болды? Иә. Мысалы үшін рубрикамыздың өзі сол. Тұңғыштар деген бір рубрика болды. Қазақтан шыққан баскетболшы кім тұңғыш қыздар арасында. Ольга Апатаева. Шахматшы кім деп кешегі сағаты балар. Айда Мүсілімі балар. Желаяқ кім? Ел білетін әмен ғана емес. Ар жағында қанша кімдер тұрды? Сәбит. Ағамыз, бастаған мысалы үшін. Сондайларды мынау әр саладағы осындай кемі бір спартакиадада бір алтылақ қадан кендерден ары қарай іздейтін болдық. Міне біздің кезіміздегі спорт журналистикасы көздеген мақсаты сондай болды ау деп өзім ойлаймын да. Екіншіден одан кейін бар қазақстандық спортшыларға көштік. Бізде кім бар мысалы үшін жеріп бина көріп кейбілеп марқұм болып кеткенде Харапа дей. Одан кейін барып тамадылық спортшыларды Белоглаз болсын, Бубко дейді Украинада, Габелия Чивадзе деген сияқты грузин бар, Хорен Аганисянның мысалы, Юрик Варданян сияқты армяндар. Осылай іздеді. Содан кейін барып бүкіл әлемді қамтуға тырыстық та. Ең бірінші бағдарлама аштым осы телевидениеге. Келген жылы 94-95 жылдар енді. Рабат Ақжәнібеков шақырып телевидение оңға үшін газетте болдық. Содан бағдарламаны ашу керек болды бір бағдарлама. Қазір мына Қазспортта жұмыс істейді Бағлан Бидайбаев деген режиссер. Енді мен телевидениеге дымыз мегелгендігім соншалықты кассетаны көрмегім ғой. Кассета ол кезде бұқи, соның қабығы болады сыртында. Оны да көрмегім. Сондан ұстағанда мен сол кассетеде жүрсем, сөйтсем ол ашылады екен. Енді телевидение білмейтіндігімді айтып отырмын ғой. Сол айтты. Тікелей эфир қойды. Иә дедім. О, міне тікелей эфир дұрыс болады. Мен мынандай жазып алу деген болады деп есептемейді екенмін. Бәрі тікелей эфирде өтті деп сосын иә дедім. Қандай бағдарлама? Мынандай енді кішкене пьедестал деп айтайын дедім де. Тұғыр. Ол жеңіс тұғыры. Жеңіс тұғырында шыққандарды ғана шақырып. Ол олимпиада чемпион болмауы мүмкін.
бірақ мен үшін, менің ұлтым үшін олар чемпиондар. 8-ші орын алса да, 12-ші орын алса да, бірақ халықаралық жарысқа қатысқанның бәрі чемпион, тұңғыштар. Содан Жандос Көкімовтен бастайтын болдық. Жандос Көкім қазір енді танытар, ол кезде біраз көрмей қалған кезі еді. Ерғали Мұхитдинов деген ағамыз бар, бәрін біледі спортта, сол кісіге бардым. Жандос Көкімовті табайық деп. Ой, Жандос менде жұмыс істейді ғой. Жай ма? Жай емес, сон бір бағдарлама ашайын деп отырмын. Өзі тұңғыш рет ашайын деп тұрмын. Жандос Көкімов баяғыда қазақ жастарынан бірінші рет КСРО ақш матч кездесуін ашып беріп еді ғой. Сол кісіні шақырсам ғой. Мен мынауың бір құлау іс болды ғой. Тауып беремін саған Жандос деді де. Жандос Көкімовті тауып берді. Жандос Көкімовті эфирге алып шықтық. Сол программаның мақсаты солай болды да. Қазақтан кім қай жерде не көрсетті деген сауалға жауап берді. Біздің кезімізде спорт журналистика осы болды. Сол біздің жүректі қалып қойды. Күні бүгінге шейін елеңдеп отырамын. 38-ші келген қыз кім? 46-ші орындағы спортшымыз ол қалай болды екен олимпиада ойындарында? Қатысса аламыз кенжес. Сәрсекенова қатысты қазақ қыздан конькиші. Сол Вадим Шақшақбаев, Павлодардың тумасы. Басқаша жазылды екен, бірақ Шақшақбай деген қазақ болуы мүмкін ғой деп әкесіңіз телефонын тауып айналайын, иә, қазақша болады деп келістіріп соны қазақ деп. Қысқасы осы менің ізденісім, не болмаса менің көңіліме жаққан осындай бағыт болды да. Енді ұзақта жауап бергеніме кешір, бірақ қазіргі кезде мен сондай журналистиканы көрмей қаламын да, мен байқамай қаламын ба жоқ әлде ол керек болмай қалды ма деп өзімізді өзіміз негіздемейміз деп кейде өзім мұғайып отырамын. Мүмкін ол дұрыс емес шығар, мен оны түпкілікті айта алмаймын, бірақ менің оқуым сондай оқу болды да кішкене. Бүгінгі заманға соншалық қабыса бермейтін, келісе бермейтін көп шығар адамдар. Біздің спорттан жеті түрлі мықтылар болған. Жеті жыл, жеті рет кеңес одағында чемпион атанған Дәулет Тұрлыханов. Жеті әлем чемпионы болатын азамат қой енді, былай қарасаңыз. Жеті жыл ол қазір кез келген олимпиадан қараңыз, кез келген әлем чемпионатын қараңыз, Грек-Римде. Бірінші, екінші, үшінші орында міндетті түрде тамады дейсіз бе, достастық төңірегі дейсіз бе, бұрынғы КСРО дейсіз бе, содан бір екі спортшы жүреді. Ал бұл сол Қызыл империяны жеті рет тұтты да. Не деген теңдессіз жетістік. Не болмаса Әбілсейіт Айханов ағамыз. Анау балуандарды мазақ қылатын соншалықты, мынау күресте кез келген бапкер шәкіртіне аяғыңды берме дейді. Аяқ көткізбе міне. Бірінші күннен бастап құлағыңа құятыны аяққа кірмесін, аяқ көткізбе дейді. Ал сол Әбілсейіт ағамыздың мықтылығы соншалықты аяғын беріп қарап тұрады ғой. Мен аяғымнан ұстады. Сеніп тұр ғой өзіне. Бұл не деген бұла күш? Бұл не деген қайрат? Бұл не деген мен таңғалатын дүниелер? Бұл енді айтып отырмын ғой, бірақ ол кісілер енді бүгінгі көп насихаты оншалықты мықты емес. Не болмаса Болат Жұмәділов. Болат Жұмәділовтің қабағы жарылған, көзі көгерген мен көрмеппін. Неге? Өйткені оның техникасы өте мықты, ол соққы дартпайды. Бұл қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы. Қазақтан шыққан екі бірдей финалда өнер көрсеткен қазақ. Кімнен ұтылды? Майкро Ромеродан ұтылды. Қалай ұтылды? Бір ұпай айырмасымен Болат Жұмәділовтің басымдылығы. Кері оқудың, дұрыс оқудың бұл қасиетті өзіме қабылдаймын. Әлемдік доданың кезінде де жалпы көрермен тарапынан да айтылып жатыр. Кейде спорт комментаторларына бір сын ескертпелер айтылып жатады. Жалпы спорт комментаторы қандай болу керек? Біріншіден спорттық держава деген ұғым бар, менің түсінігімде Қазақстан спорттық держава емес. Оған дәлелім бар. Мысалы үшін бізде таэквондодан ұлттық біріншілік өтеді. Сол жерде адам аз жиналады. Бокстан жарыстар өтеді. Адам аз жиналады. Футболдан кездесулер өтеді, ұлттық біріншілік, бірінші топ, екінші топ, жоғарғы топ деген сияқты. Адамдар өте аз барады. Ал Түркияның
4-ші лигасында толып отырады. Англияның 3-ші лигасында билет табу өте қиын. Мен ана 2-ші жоғарыны айтып отырған жоқ. Олар спорттық держава. Өйткені олар қызығады. Біздің жанкүйерлер осындай олимпиада, не болмаса кешенде Қазақстан Подгорица ұтылды, сондай кезде ойнады. Содан кейін бәрі Италияның халқына ұқсап кетеді. Білесіз бе, Италияда мынандай түсінік бар. Ол мемлекетте дейді. Бір ғана бәлелшік емес адам бар дейді, жанкүйер емес. Ол Рим папасы дейді. Қалғанның бәрі футбол маманы, қалғанның бәрі бапкер дейді. Сол сияқты, сонда ұқсап кетеміз де. Сол түні бәріміз, қазақтар ұтылған түні, шетімізден ғұлама, шетімізден сарапшы, шетімізден бапкер. Ал мысалы үшін Тобыл мен Жетісу кездесіп жатса, стадионлық толымы толмайды. Мен осы Астанаға келсін, Атырау. Қанша адам отырады? 100 адам отырмай ма? Ондай кезде бәрі футболшылар емес. Не болмаса, олимпиада ойындары кезінде бәрі әлеуметтік желілер сіресіп тұрады. Жоқ, ол дұрыс, солай қалыптасу керек. Енді бұның бәрін неге алып келе жатырмын? Демек, спорт комментаторлары көпшін алатын себебі енді екі жақтан да бар. Біріншіден, былайсын айтты, неге бұл директі көп айтады дейді. Екінші айтады, неге бұл директі айтпайды. Россиядағы спорт комментаторларының жүктемес дейміз бұл, нагрузка дегенде, өте көбе, олар кез келген жарысқа бара алады, кез келген жерден ақпарат ала алады. Оларда спорт, көрдіңіз ба, ұжымдық нәрседе. Журналистің де бар, министрің де бар, НОК-тың президенті де бар, спортшының да бар, бапкерің де бар, сөйлеушің де бар. Бәрі бір ғана мүддеге жұмыс істейді спорт насихатына. А бізде спорт комментаторы өзі бір топ, оны аңдап шығашы жоратпайды. Мынау өздері бір топ, ол шекарасынан ештеме шығармайды. Сонда біз бәрін соны ең анау нашар топ па, төменгі топ, сол спорт комментаторынан көреміз де. Спорт комментатор неге мынаны айтпайды, не болмаса неге мынаны айтады, не болмаса неге бұлай жүргізеді, не болмаса неге бұлай жүргізбейді. Бізде осының бір менің түсінігімде бір ортақ мүдде болу керек. Бәріміз спорт насихатына қызмет етуіміз керек. Мен де, бапкер де, ойыншы да, сол федерацияларда, федерациялардың мүшелері де, министрлікте, НОК-та, ұлттық олимпиада комитеті. Соның бәрі бір мүдденің төңірегінде топтасса ғана, сол бәрі дамиды. Әр төбенің басында отырып, айдалаға, айғайлағаннан ештеме шықпайды. Спорт журналистикасын дамыту үшін оған не керек? Біріншіден, мысалы үшін спортшылар мен спорт журналистикасын, спорт журналистерінің байланысы, не болса бапкерлермен байланысы, төрешілермен байланысы, федерациялармен байланысы қай деңгейде. Міне соның бәрі айнасы ана эфирлер. Ол нашар ма? Ана байланыс. Эфир нашар. Мына байланыс мықты ма? Эфир мықты болады. Мысалы үшін спорт журналистінің мақаласын бапкер оқи ма? Спортшы оқи ма? Соған реакциясы қандай? Ұнай ма, ұната ма? Дұрыс дей ма, бұрыс дей ма? Не болмаса жүргізіп отырған комментатор. Россияда ондай емес, шетелде ондай емес. Сіз журналист ретінде белгісіз, онымен қатар талай айтыс сахнасына шықтыңыз. Енді айтыс пен спорттың ұқсас тұстары көп әрине. Енді осы айтыстағы айтыс өнеріндегі сіздің қабілетіңіз, спорт журналистикасын дамытуға немесе кейбір спорт түрлерін комментаторлар жасауға қандай әсері болады? Тікелей әсері бар. Біріншіден спорт комментаторы ақындарда импровизаторлар дейміз ғой. Сол деген сияқты спорт комментаторлар көбіне сол-солшылар. Себебі ол оқиға енді болып жатыр, білмейсің. Табан астында бірдеме айтуың керек, жеткізіп айтуың керек. Сондықтан бұл да бір айтыс сияқты да. Бұл жерден қарсыласың спорт, футбол, бокс. Соны жеңіп кетуіңе тура келеді, не болмаса жеңіліп қаласың, нашар айтсың. Ал екіншіден комментаторлар бірінші кезекте спортты білу керек. Баскетбол. Ешінде мойнайдан бастап
түп тарихында шейін, мысалы үшін, күрес түрлер. Кімнің қандай әдіс бар. Жәнек айтысқа қанасыз. Біреу спорт бөлі деді қой. Екіншісі, шешендік керекті. Онысыз алып шыға алмайсың. Содан кейін анау кейде ауа қармақ болатыны әуе жайылып кететіні сондықтан да. Оқу керек. Бес ғасыр жылайдың оққан комбинаттар бар ма? Не болмаса, жыраулар түгендігі бар ма? Соның ішінде бүкіл сөздер жатыр ғой. Оның мықты жазушылары жоқ. Ішінде жат. 13-ші ойыншы деген баяғыда жаттап алғандай кітабым болған. Қазақ ойын жазған. 13-ші ойыншы. Не болмаса, не саған кітаптар. Ішінде бүкіл статистикам бар. Бүкіл ілімдерім бар. Сейдаған кітаптар бар. Осыларды оқып, кішкене қор жинауым керек қой. Сөздік қорың болу керек. Сондықтан мынау апперкот, мынау джеб тоқтай тұрыңыздар, біздан кейін хукты айтамын деп отыр ма? Сонда. Енді жалпы қазіргі уақытта спорт енді біршама дамып келе жатыр. Насихатта енді бұрынғы қарағанда сәл ілгерілеп келе жатыр. Осының енді бұқаралық деңгейге жетуіне, жалпы халықтың спортпен айналысуына қаншалықты әсері болып жатыр? Дене тәрбиесі ғой айтайын деген. Спорт емес, бұқаралық спорт дене тәрбиесі. Мысалы үшін Қытайда күнде таңертең бүкіл ел болып гимнастика жаттығу жасайды. Бізде бар ма? Бізде жоқ. Екіншіден бүкіл шетелді қарасаңыз, парақ айналып жүгіріп жүрген, көшеде жүгіріп жүрген таңғала дегенде адамдарды көресіз. Мен байқамаймын. Әлде мен басқа жақта тұрам ба? Демек, біздің дене тәрбиеге деген белсенділігіміз төменнен сәл төмен деп өзім түсінем. Мысалы үшін екеміз. Жүгіреміз ба? Мен жүгірмеймін, сізді білмеймін. Жаттығу жасаймыз ба? Мен жасамаймын. Сізді білмеймін. Біздің туыстарымызды алайық, көршілерімізді алайық. Ағайын туыс бар, ауыл аймағың бар. Сонда шыға келеді. Екіншіден жүзу. Қайық ауылда бассейн бар бізде. Үшіншіден, қай ауылда бізде стадион бар. Мысалы үшін жарайды, қалалардың өзінде қанша бассейніміз бар. Содан кейін тегін кіретін бассейн бар ма? Жоқ. Ол бассейнге бару үшін кредит алуым керек. Сондықтан елбасы айтып отыр. Әй, қымбаттатпаңдар, мынау халық игілігіне сабатырмын мен. Берсеңдерші деп ұрысып талай дейді. Иә, иә дейді. Мен беріп берген жоқ деді. Айтып айтты. Жеке спорт кешендері қымбат дейсіз ғой. Иә. Сонда анау қайда жаттығып, қай жер? Мынау тренажер дейміз бе? Бұл бірінен бірі қымбат. Қадырлы ағайын, бүгін бізде қонақта болған белгілі спорт журналисі Амангелді Сейітхан аға студиямызға келіп, қазақ журналистикасы жөнінде, спорт журналистикасы оның ішінде және руханият мәселесінде көптеген әңгімелеріңізді ортаға салып, ой бөлісіп жатсыз. Көп-көп рахмет айтамыз. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше Алла амандық берсін.